сұлулық баға жетпес байлық, адам жаны мен тәнінің сұлулығы. Салауатты өмір салтын ұстану осы денсаулықты нығайтудың мақсатты шараларының жиынтығы болып табылады. Ата-бабамыз ауырып ем іздегенше ауырмайтын жол ізде деп бекер айтпаса керек. Өткені дені сау адам мемлекеттің ең басты капиталы. Сіздердің назарларыңызға салауатты өмір салтын ұстанудың 7 қағидасын ұсынамыз. Бірінші қағида – ерте тұру. Ерте тұру арқылы күні бойы сергек жүріп, көңіл күйді жақсы деңгейде ұстауға болады. Және де бұл түрлі ауру сырқаудың алдын алуға көмектеседі. Екінші қағида – таңғы жаттығу жасау. Мұндай жаттығулар адамның күні бойы сергек жүруіне көмектесіп, артық салмақтан арылуға да ықпал етеді. Оған қоса барлық дене мүшелердің қозғалысқа түсуіне де көмегі бар. Мамандардың айтуынша, бұл жаттығуларды таңғы 5 пен 8 аралығында жасаған дұрыс екен. Үшінші қағида – терезені ашып, ауаны тазартып тұру. Бұл мидың тынығуына әкеледі. Әсіресе таңғы уақытта терезені ашу арқылы көптеген сырқаттың алдын алуға болады. Төртінші қағида – таңертең ашқарынға су ішу. Ішкен суыңыз ағзаға сіңіріліп, денсаулыққа пайдасын тигізу үшін отырып, жұтындап асықпай ішуіңіз қажет. Суды тамақтан 20-30 минут бұрын ішуді әдетке айналдырыңыз. Мейлінше таза ауада көп жаяу жүріп, баспалдақпен жиі мініп тұру – бұл бесінші ереже. Жаяу жүру арқылы таза ауамен демалып қана қоймай, денедегі қан айналымның жақсаруына ықпал етесіз. Осы арқылы түрлі сырқаттардың алдын аласыз. Алтыншы ереже – жеңіл әрі дәруменге бай таңғы ас. Таңғы асқа жеңіл сіңімді тағамдарды таңдаған жөн. Мысалы, ірімшік, түрлі ботқалар, көкөністер, ақуызға бай тағамдар. Салауатты өмір салтын ұстанудағы соңғы қағида – зиянды әдеттерден толығымен бас тарту. Алкогольді сусындардың шылымның денсаулыққа орасан зор зиянын тигізетіні әрқашанда айтылып келеді. Сондықтан ұзақ әрі салауатты өмір сүргіңіз келсе, осы ережелерді есте сақтағаныңыз жөн.